Иә, құрметті көрермен қауым, жаңа ғана бірер минут бұрын Қалибек Қуанышбаев атындағы драма театры, музыкалық драма театры бүгін өз жаңа маусымын бастайды деп айтқан болатынбыз. Ал сол театрдың өкілдері дәл қазір студиямызға қонаққа келіп отыр. Ендеше таныс болыңыздар. Қалибек Қуанышбаев атындағы Академиялық қазақ музыкалық драма театрының директорының міндетін атқарушы Айболат Жанғалиұлы және актер Жасұлан Ерболат. Қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Қош келдіңіздер. Енді театр сүйер қауым үшін қуанышты жағдай, жаңа маусым ашылып отыр екен. Енді көрермендерді жаңа маусымда немен қуантасыздар? Қандай қойылыммен шымылдықта ашасыздар? Енді қайырлы таң қазақ елі деп айтамыз. Бүгінгі таңда біздің театрымыз үшін өте үлкен қуаныш және Астана көрермендері үшін де үлкен мереке айналғалы отыр. Себебі біз бүгін 23-ші дәстүрлі маусымымызды ашпақшы болып жатырмыз. Сонымен қатар Астана жұртшылығына қалың көрермен назарына айтып өтетініміз, бүгін біздер Қалибек Қуанышбаевтың 120 жылдық мерейтойына арналған үлкен дөңгелек үстел өткізбекшіміз. Бүгін театр алдында, театрдың ғимаратының алдында үлкен театрландырылған көрініс, оның ішінде Қалеке атамыздың бейнесін сомдамақшымыз. Сонымен қатар театр қайраткерлері, үлкен зиялы қауым өкілдері Әшірбек Сығай ағамыздың қатысуымен үлкен дөңгелек үстел өтпекші. Одан кейін маусымымызды дәстүрлі түрде ұлы классик Мұхтар Әуезов ағамыздың Абай спектаклімен маусымымызды ашамыз. Енді Жасұланды да әңгімеге тарта отырайық. Бұл қойылымда сіздің де роліңіз бар шығар? Иә, бар ғой. Абайдың шәкірттерін ойнаймыз. Кішігірім рөл, бірақ бастан аяқ жүреміз спектакльді. Жалпы актердің өмірінде үлкен кішкентай роль болмайды деп жатады ғой. Барлық роль маңызды. Иә, әрине, спектакльде сол басты роль болсын, содан кейін сол спектакльдің кішкентай ролі, сол спектакльдердің барлығы тұтасып келгенде, барлығы бір спектакль болады. Онсыз болмайды, иә, дұрыс айтасыз. Басты және кішкентай роль болмайды. Жалпы, Жасұлан, актер мамандығына өзіңіз қалай келдіңіз? Мен енді кішкентай кезімнен, былай айтқанда, өнерлі жанұядан шыққам. Менің әкем ақын жазушы, Көкшетауда белгілі журналист. Ал анам болса, сол Көкшетауда облыстық филармонияның әншісі. Кішкентай кезімнен енді сол ақын жазушы болсын, актерлардың арасында өстім. Сондықтан енді менің актер мамандығын болмаса, тіпті актер болмасам да жазушы, ақын, журналист болатын белгілі болды. Әйтеуір алыстамайтын белгілі болды. Сондықтан 2007 жылы осы Астана қаласының өнер университетіне халық әртісі Қазақстан Республикасының Гүлжан Әспетованың класына келіп түстім. 2011 бітірдім. 2009-дан бастап міне осы Қалеке театрында жұмыс істеймін. Әлі күнге дейін жұмыс істеп келемін. Жасұлан, енді өнер адамы, жалпы театр актері жан жақты болып келеді ғой. Біз бұл әңгімемізді бір әсем әнмен жалғастырсақ қалай қарайсыз? Жанды дауыспен тікелей эфирде Таңшолпанның көрермендері үшін шырқап берсеңіз. Назерке, жалпы біздің театр музыкалық драма театр болғаннан кейін бізде музыкалық спектакльдер репертуарымызда өте көп. Жасұлан, сондай спектакльдердің көптеген басты рөлдерінде сомдайды. Сондықтан да біздің негізі оркестрдің, тір оркестрдің сүйемелдеуімен орындалатын әндері өте көп. Бірақ енді студиямызға оркестрді әкеле алмадық, дегенмен де жанды дауыспен айтып берсін жақсы. Қандай әннен үзінді болады? Ал енді жаңа айтып жатырмыз ғой, осы бүгін бұйырса 23-ші маусымның ашылуы Абаймен. Сондықтан сол Абай спектакліндегі Абайдың әні дейміз бе, Абайдың аудармасындағы ән, Татьянаның әні біз орындаймыз. Сондықтан содан бір екі ауыз айтып берейін. Алтынай. Тәңірі қосқан жар едің сен, жар ет алмай кетіп ең. Ол кезімде бал едім мен, аямасқа бекінгем. Амал жоқ қайттым білдірмей, япырмау қалай айтамын. Қоймады дертің күйдірмей, не салсаң да тартамын. Там
тамаша арасында да жасұланның дауысы өте құлаққа жағымды екен. Рахмет. Ал енді Айболат мырза, сіз айтсаңыз, осы жаңа маусымды бүгін ашқалы отырсыздар. Бұрыннан келе жатқан көпшілікке белгілі қойылыммен, ал қандай жаңа қойылымдар көрерменнің назарына ұсынылады биыл? Мынау біздің Қалыбек Қуанышбаев театрының ең үлкен өте бір керемет дүниесі. Біздің театрымызда үш белгілі режиссер бар. Оның бірі Болат Ұзақов ағамыз, Нұрлан Жұманияз ағамыз, Әлімбек Оразбеков ағамыз. Басқа театрларда бұндай режиссерға өте тапшы болып тұрған кезде, бұл біздің үлкен байлығымыз деп есептейміз. Үш бірдей режиссер қатары бар. Үш бірдей режиссер қызмет атқаруда, театрдың үш тағаны секілді. Сондықтан да қазіргі таңда Әкім Тараси ағамыздың Люстра шығармасын Әлімбек Оразбеков ағамыз дайындап жатыр. Одан кейін енді биыл білесіздер Абылай ханның 300 жылдық мерейтойы. Соған байланысты Болат Ұзақов ағамыз Думан Рамазанның Абылай хан пьесасын сахналамақшы болып жатырмыз. Одан кейін де қазіргі таңда біздің репертуарымызда көрермендердің көптеген сұранысына ие болған осы Болат Ұзақов ағамыздың жазған Үміт спектаклі. Қазір соны қайтадан қолға алып, театрымыздың жастарымыздың жаңаша орындауында ұсынбақшы болып жатырмыз. Сонымен қатар осы театрымызда өздеріңізге белгілі жаңағы бәйтерек топ ретінде белгілі болып жүрген сол топтың мүшесі, театрымыздың белді әртісі Сайлау Қамиев ағамыз қазіргі таңда режиссерлік курсын бітірген болатын. Осы дипломдық жұмысын біздің театрымыздың жұмысының қатысуымен Қыз Жібек спектаклімен үлкен деңгейде көрсеткен болатын. Иә, біз де барып көрген болатынбыз ол қойылымды. Өте қуаныштымыз. Сол Сайлау ағамыздың қойылымында жаңағы Қазақстан тәуелсіздігінің 22 жылдығына, Астана қаласының 15 жылдығына және тарихи мұраларымызды дәріптеу мақсатында Қозы көрпеш спектаклін үлкен деңгейде музыкалық жанды дауыспен ұсынбақшы болып отырған үлкен жоспарларымыз бар. Бәрін енді Құдай қаласа осы алдағы уақытта осы жылдың соңына шейін көрермен назарына ұсынамыз деп дайындалып отырмыз. Онымен қатар осы жаңа айтып өткенде Әлімбек ағамыздың, Әлімбек Оразбеков Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері биылғы таңда 60 жасқа келіп отыр. Осы қазан айының 11 күні ол кісінің де үлкен мерейтойын осы жұм болып атап өтпекші. Осындай жоспарларымыз бар жалпы. Барлық жоспарларыңыз енді сәтті жүзеге ассын деген тілегіміз бар. Әумин. Творчестволық табыстар сіздерге, жаңа жақсы сәтті қойылымдар күтеміз. Әрине. Театрда кездесейік. Әрине, әрине. Рахмет. Алла разы болсын сіздерге де. Сіздерге де үлкен жақсылықтар тілейміз ұжым атынан. Рахмет. Ардақты ағайын, тағы да құрмет меймандарымызды өздеріңізге дұрыс таныстыра кетейік. Қалибек Қуанышбаев атындағы Академиялық қазақ музыкалық драма театры директорының міндетін атқарушы Айболат Жанғалиұлы және актер Жаслан Ерболат Таңшолпанға келіп арнайы сұхбат берді.